Енді ұстаз, мына жүрек туралы әңгіме айтып жатырмыз ғой, жүрек туралы біраз сөздер қозғадыңыз. Енді осы жүрек адам болғаннан кейін, пенде болғаннан кейін жүректе реніш сақталып қалады, өкпе сақталып қалады, біреуге ыза қалып қояды. Осы жүректі өкпе реніштен, ызадан қалай тазаласақ болады? Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, жәннаттық адам көргілерің келе ме дейді. Сонда сахаба бір сахаба кіріп келеді, қысқартып қысқартып айта берейін. Үш күн бойы жәннаттық адам көргілерің келе ме деген кезінде бір сахаба кіріп келеді. Кейін оның артын тексеріп келген кезінде не істейтін болады? Ол сахаба көніге жатар кезінде, «Е Алла, мені ренжіткендерді Алла разылығы үшін кешірдім» деп бәрін кешіріп жатады екен. Шариғат жағымен алған кезінде кімде кім адамға кешірімді болатын болса, не дейді? Алла тағала кешірімділерге кешірімді. Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам айтады, мейірім көрсеткенге мейірім көрсетілмейді дейді. Алланың рахмы тек рахымдыларға болады дейді Пайғамбар саллаллаху алейхи вассалам. Сонда сахабалар, рахымдылар кімдер деген кезінде не дейді? Ол өзіне жақсылық жасағанға жақсылық жасағандар емес, ол өзіне зиян берген адамдарға жақсылық жасағандар дейді. Енді рас, ойлаңызшы, мынау дүниеде ерексіге мен ерекстің, соғысқа мен соғыстың, жаңағы сөйлегенге сөз қайтардың не жетістікке жеттің? Мейлі біреумен ерегісіп қалдың, өзіңнің кім екеніңді дәлелдедің, төбелестің, жеңдің, дәлелдедің. Сұрақ, не жеңдің, не ұттың? Сені Қазақстанның құрметті азаматы екен деп сені біреу көтерді ма? Не ұттың? Өзіңнің ішіңдегі нәпсіңнің рахаттанғанынан басқа, өзіңе өзің көңілің толып, жаның тынышталғанынан басқа не ұттың? Ал енді шариғатты тоқтата тұрайық та, өзіміздің тілімізбен сөйлеп көрейік. Кек сақтағыш адамдар біліп алсын. Мысал үшін, бір адам маған кек сақтайды, дұрыс па? Менің дымым кетпейді. Шынымен айтайын, менің түгім де кетпейді. Мен қалай жүрім, солай жүре беремін. Өмірім өте береді, бірақ не болады? Анау кек сақтаған адам не істейді? Ауру болады ол. Жүрегінде кек сақтайтын адам бұлар ауру болады. Қартайған кезде инсульт, инфарктпен ауыратындар бар ғой, медицинаны оқымаған мен, бірақ шариғаттың өз медицина, мен сізге мына арамызда медиктер болатынымызды да айтып берейін. Қартайған кезінде мына бастағы анау черепной давлениесі бар деген адамдар бар ғой, кімдерде болады? Жас күнінде нервный болғандарда болады. Өйткені баста миллиардтаған қанның тамырлары болады, майда майда. Өзі бір адамның қан тамыры орта есеппен 92 мың километрдей шығады. Қан тамыры бір адамның, сіз кім екеніңізді қарасаңызшы, бір адамның қан тамыры 92 мың километр шығады екен орта есеппен. Мына баста, баста мида өте біздің көзімізге көрінбейтін өте көп қан нелер болады жолдарда. Әшейін қараңыз, адам ашуланған кезде, бұны өзіміздің тілмен ақ түсіндіріп берейін, әшейін ашуланған кезіңізде не істейсіз сіз? Жүректің ұрысы өзгере ма? Жүректің ұрысы өзгереді, қатаяды ғой, дұрыс па? Жүректің ұрысы өзгереді деген сөз, бұл жүрек негізі насос, бұл қанды денеге құп тұратын насос осы жүрек. Жүрек, адам ашуланған кезде жүректің ұрысы көбейеді, байқайсыз ба? Бетің дуылдай бастайды, ернің кездері тілің кебеді, көзің қызарып, адамның бүкіл денесі өзгере береді. Не істейді? Адам ашуланған кезде жүректе қанның жүру процесі жылдамдайды. Ал мына мидағы өте тонкий жаңағы талшықтар бар ғой, талшықтар. Мен жаңа ашуланбау керек деген нәрсені медицинаның тілімен түсіндіргім келіп тұр. Кейбіреулер шариғатты бойынша қабылдамайтын адамдарға да мидың сондай талшықтары болады. Ол біздің көзімізге көрінбейтін де, анау қанның жылдамдығы бар ғой, адамдар ашуланған кезде байқайсыз, басын қызады ғой, сол майда майда талшықтар жарылады екен. Ана жылдамдыққа олар не рассчитаны, майда майда талшықтар жарыла береді, жарыла береді, басың ауырады бір кезде, бүйтіп отырасың, соң қара шай ішіп аласың, тыныш саласың деп. Біреулер өзін өзі жаңағы успокоить етемін деп темекі адыраспандататындар бар, ана темекі шегетіндер айтады. Әйтеуір бәрібір өзін өзі жол тауып алған ғой, успокоить ететін. Бірақ мида жарылған тамырлар солар көбейе береді. Жиналып келіп бір күні миың істемей қалатын, содан да ашуланғыш адамдардың жүректері ауру болады. Соның бәрі неден болады? Ойлашы, үйде отырсын, негізі өмірің рахат, отырсын да біреу келеді да саған, соседің, көршілерің
камри 70 камри yaptı десе, бол сен жүрегің шаншып қалат. Бұл ауырасың. Үйткесі уайымға салындың ғой, уайымға салындың ба, бұл сен жүрегіңде өзгеріс пайда болар еді. Тағы біреу келеді, ана көршің сен Opel апты қойса, тағы да ұрып қаласың. Неге? Үйткен сен жүрегің тар да. Жүрегің тар ғой. Жүрегі тар адамдар ауру болады. Бұлар не істейді? Ешкім ұтылмайды. Сол үшін ислам не деп жатыр? İslam ne deyip jatır? Kek saktama deyip. Kek saktama. Bu cennetka kiretin amaldardın biri. Anas ibn Malik radıyallahu anhu var o sahaba. Soğan Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytkan. Şaman jetse kek saktamay keş batır deyip. Kek saktamay tan atır deyip. Jani ne deydi? Mı sünnet tutan kuş adamlar aytayın. Özümüzün gamı. Men kaç sünnet tutat sonumdu bırak. Küşüdü tüvüleş sürgündür var. Solarga aytayın. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytadı. Sünnet tutaydın bolsaң osı ustan. Kek saktamay keş batır. Kek saktamay taң atır. Bul menin en ülken sünnetim dep aytadı. Sünnet? En ülken sünnetim dep Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem aytıp turgan nerse ne? Jigitter, bunu sen orındasaң bar qoya. Jigitter şın meteyin. Дәл осы нәрсені орындай алсаң ше, жеке мен өзіме айтар едім, мен осы нәрсені орындау үшін маған бүкіл өміріме созылатын амал, бүкіл өмір бойы айналысатын нәрсе бұл. Кек сақтамай кеш батыру, кек сақтамай таң атыру деген нәрсе бар ғой. Жүрегіңде ешкімге кек ызат жоқ, шығарып тастау деген нәрсе бар ғой. Айта алмаймын ғой, қиын ғой бұл ше. Бірақ арты не? Оның арты жәннат. Cennet aparatın жолдардың biri осы. Енді мен айт, кейбір адамдар айтады екен, біреулер жаңа Айша анамыздың сөзі бар еді, құлшылықтың ең абзалы қарапайымдылық деген Айша анамыздың сөзі бар екен. Сөйтсе кейбір адамдар оны тіке түсініп, тіке жүретіндер бар ғой. Солар айтады екен де, и онда намаз оқымай қарапайым болып жүре берсек болады екен ғой деп. Жоқ, сен қарапайым болсаң да, болмасаң да, намаз сенің мынау дүниеге келгеннен кейін Құдай саған ақыл берді ме? Бұл сен қарапайым болсаң да болмасаң да бұл сенің міндетің орындау. Бұл парызың. Қарапайым болу парыз емес саған. Намаз оқу парыз. Ораза ұстау парыз. Зекет беру шамаң жетсе парыз. Ал бірақ қарапайым болу бұл енді тақуалық.